Адам өмірінің үштен бір бөлігін ұйқымен өткізеді. Ұйқы кезінде ағза тынығып, дененің жұмысы реттеледі. Бірақ күйзеліс, шешілмеген мәселелер мен қатты уайым биологиялық ырғақты бұзып, ұйқысыздыққа келуі мүмкін. Армысыздар, эфирде медицина кезет бағдарламасы. Бүгін ұйқысыздықты емдеу туралы айтамыз. Түні бойы көзілмей, апталап, тіпті айлап, дұрыс ұйықтай алмайтын адамдарды қазір жиі кездестіреміз. Ұйқының бұзылуына түрлі себеп бар. Психологиялық, физиологиялық ерекшеліктерден бөлек, жұмыс кестесі, адамның жататын орны, бөлмедегі ауа температурасы сынды сыртқы факторларды атап өтуге болады. Сонымен, ұйқысыздықтың емі бар ма? Осыны анықтау үшін біз ұйқы зертханасына бардық. Ерекше емдеу мекемесі Астанада президенттің іс басқармасына қарасты медициналық орталықта орналасқан. Наша больница и лаборатория сна снабжены палатами для полисомнографии. То есть эти палаты у нас являются комфортабельными. Біздің ауруханада полисомнография, яғни ұйқының бұзылуына диагностика жүргізіледі. Зерттеуді сомнология саласында арнайы білімі бар. Емдеу тәжірибесі бар функционалдық диагностика дәрігерлері жүргізеді. Сонда ұйқының сапасын тексеру үшін бізде арнайы палата жасақталған. Онда қолайлы ауа температурасы, медициналық төсек, теледидар, душ бар. Пациент арнайы аппараттарға қосылып, сонда түнеп шығады. Яғни мамандар ұйқы кезінде ағзаның жұмысын бағалайды. Мұндай диагностика тыныс алу көрсеткіштерін, жүрек қызметі, ми жұмысын тіркейді. Барлығы 14 физиологиялық функцияны бақылаймыз. Ұйқысыздықтың себептерін анықтау үшін сомнолог дәрігердің ақыл кеңесіне жүгіну керек. Ғылымның бұл түрі ұйқысыздықты жедел және созылмалы деп екіге бөледі. Жедел түріне адам бірнеше күн мазасызданып, ұйықтай алмағанымен, кейін ұйқысы қалпына келеді. Егер осындай симптоммен екі айдан астам алысса, онда ұйқысыздықтың созылмалы түрі болуы әбден мүмкін. Это исследование аппарат называется полисомнография. Бұл полисомнография деп аталатын зерттеу. Мұндағы поли тіркесі көптеген мағынада. Яғни аппаратта жан жақты зерттеу жүргізу мүмкіндігі бар. Біріншіден электроэнцефалограмма. Адамға бас, көз жақтың жұмысын қадағалайтын электродтар қосылады. Осы кезде біз науқас тісін қайрайма, түні бойы мазасызданып, аяғын қозғалта береме, әлде тыныш жатама, соны анықтаймыз. Аяққа кигізілетін бөлек электродтар бар. Пациентке осының бәрі ұйқы алдында қосылады. Ұйқысыздық үш кезеңге бөлінеді. Біріншісі – ұйқының басталуымен болатын қиындықтар. Яғни, бірден ұйықтап кете алмау. Екінші кезеңде – түн ортасында әлде бір дыбыстан, немесе ауыр ұйқыдан жиі ояну. Жаман түстен шошынып ояну. Тыныс алудың бұзылуынан, оқыс қимылдан оянып кетіп, ұзаққа дейін ұйықтай алмау жатады. Соңғысына таңертеңгі ұйқыдан тұра алмау, жұмысқа ынтаның төмендеуі, қалжырау жатады. Когда мы на суточном мониторировании видим ночную гипертензию резистентную, которая не поддается. Тәуліктік мониторинг кезінде біз пациенттерде ұйқыдағы апноэ белгілерін байқаймыз. Бұл ұйқының күрделі бұзылысы. Мұндай дертке шалдыққан науқастарда ұйқы кезінде 10-30 секундқа тыныс алу тоқтап қалуы мүмкін. Бірақ CPAP терапиясынан соң тыныс алу мен қан қысымы қалпына келеді. Бұл болашақта жүрек ауруларынан сақтайды. Бұл Астанадағы президенттік іс басқармасы медициналық орталығы ауруханасының қалпына келтіру емі мен оңалту бөлімі. Мұнда негізінен травматология, кардиология және неврологиялық аурулардан кейін түскен пациенттер келеді. Осы сырқаттар қазір өте жиі кездеседі. Қалпына келтіру емі және оңалту орталығының мамандары науқастарға әр түрлі аурудан кейін қалпына келуге көмектеседі. Біздің дәрігерлер емдік дене шынықтыру, физиоемдеу және сұлумен, жылумен емдеуді тағайындайды. Қазақстандағы әрбір азамат біздің орталықта
реабилитация алады. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне қосылған кез келген Қазақстан азаматы өз дәрігерінің нұсқауымен және медициналық жолдамамен осында келіп оңалтудан өте алады. Мысалы, Гүлсара Байесова жүрегіне операция жасатқан аорто-коронарлық шунттаудан соң біраз демалып, денсаулығы жақсарған соң осы орталыққа келген. Шунтирование операция жасатқан, 11-ші айда жасатқан. Содан 10 күн деймен үйде болдым. Қазір состоянием жаман емес, жақсы. Ұйқым тыныш. Сон берген аха, осы оңалтуға барып жатуға болады. Енді менің состоянием стабильный болғаннан кейін, жарақатым бәрі кішкене жазылып, өзім жүрем, түнгі ұйқым тыныш. Сол себептен келдім. Ауру айтып келмейді. Дегенмен оңалту бағдарламаларының түрі мен бағыттары жайлы ақпарат артық болмайды деген ойдамыз. Бұған дейін осын бұндай жағдайға тап болып көрмегім, ойланып та көрмегім ғой. Ана коронография жасауға бармын ғой. Сонда анық болып та жаңағы. Соны жасату керек, ана стеноздан көрі шунтированиясы ыңғайлы деп өздері шешіп, врачтар содан жасады. Ауто-СиПап. Тыныс алудың әр түрлі параметрлеріне мониторинг жүргізетін және ұйқының апноэ синдромын емдеуде қысымды қалыпқа келтіретін аппарат. Когда человек не высыпается, это даже может влиять на его внимательность, на сосредоточенность. Ұйқының бұзылуы адамның зейініне, жұмыс қабілетіне әсер етеді. Кейде науқа шаршайды, тапсырманы мұқият орындай алмайды. Осының өзі күнделікті өмірге ұйқы сапасы қаншалықты қатты әсер ететінін көрсетеді. Біздің терапия осындай симптомдарды бақылап, ұйқысыздықтың себептерін анықтауға бағытталған. Дұрыс медициналық көмек адамның өмір сүру сапасын жақсартады. Зерттеудің алдында кофе, қою шай, қатты газдалған шырын сынды сергітетін сусындар ішпеген абзал. Ұйықтататын және басқа да тыныштандыратын дәрілер мен алкогольді ішімдіктерден де бас тартуға кеңес беріледі. Бұл денсаулыққа толық анализ жасап, диагностиканың сапасына әсер етеді. У нас, значит, в течение вот этих 9 месяцев 2023 года... 2023 жылдың 9 айында ұйқы зертханасында 438 адам тексерістен өтті. Олардың 275-сіне респираторлық мониторинг жасады. Ал 80 адам полисомнографиядан өтті. 100 пациентке СиПап терапия жасалды. Жалпы өткен жылы кешенді диагностика жүргізілді. Бірақ ұйқысыздықтың орташа және ауыр түрі сирек кездеседі. Ұйқы кезіндегі тыныс алуды жөнге келтіретін СиПап терапия негізінен осындай ауыр пациенттерге тағайындалады. Респираторлық мониторинг – бұл ұйқы кезіндегі биосигналдарды тіркеу, сақтау және бағалау жүйесі. Ол тыныс алу бұзылғаннан болатын қауіп факторларын анықтау үшін қызмет етеді. Именно вот когда у нас идет избыточная дневная сонливость, пациенты, для них очень большая опасность попасть в ДТП. Күндіз ұйқы қысып, мазалауы жүргізушілер үшін өте қауіпті. Бұл әсіресе алыс сапарға шығатын ер азаматтардың жол көлік оқиғасына тап болуы қаупін 4-7 есе арттырады. Өйткені ерлерде ұйқы апноясы әйелдерге қарағанда жиі кездеседі. Сондықтан шетелде жүк көлігін тізгіндейтін, ұзақ жол жүретін тасымалдаушылар мен автобус жүргізушілерін ұйқы апноясы міндетті түрде тексеріледі. Олар жолаушылардың өміріне жауапты болғандықтан, жүргізуші куәлігін бергенде осыған қатты қарайды. Ұйқы сапасын тексеретін аппараттарды науқастың үйінде немесе аурухана палатасында қолданады. Арнайы мамандар оны пайдалану ережелерін түсіндіріп, барлық нұсқаулық бойынша ақпарат береді. Соңында бақылау нәтижелері аппаратта сақталады және талданады. Жиналған деректерді дәрігер қарап, ұйқысыздық салдарынан ағза жұмысы қалай өзгергенін анықтап, қорытынды жасайды. На эту диагностику у нас в большей степени направляют лор-врачи. Вот, кардиологи. Бұл тексеріске науқастарды кардиологтар жібереді. Себебі ұйқы апноясы кезінде тыныс алудың бұзылуы жүрек жұмысына кері әсер етеді. Қан айналым жүйесі бұзылады. Жүректің қанды айдау қызметі әлсірейді. Бір қызығы, адам ұйықтағанда бірер сәт демалмай қалатынын өзі білмеуі де мүмкін. Бұл ретте сапалы тексеріс жүргізу өте маңызды. Ұйқының обструктивті апноя синдромының симптомдары қатты қорылдау, ұйқы кезінде тыныс алудағы кідірістер, мазасыз ұйқы, түнде жиі дәрет сындыру,
артериялық гипертония, артық дене салмағы, есте сақтау қабілетімен зейіннің төмендеуі. Өзіңізде осындай белгі байқасаңыз, арнайы маманға қаралған жөн. Это давление, сатурация, это на мониторирование по холтеру могут быть паузы. Холтер бойынша мониторинг кезінде қан қысымы, сатурация өлшенеді. Науқас ұйқысы қанбаған сезініп, қатты шаршап жүруі мүмкін. Сонымен қатар, ұйқыға жатар алдында телефонға телміру зиян. Мамандардың айтуынша, көздің торлы қабығына тікелей бағытталған жарықтың кері әсері бар. Бұл ұйқы гормоны мелатониннің түзілуіне кедергі келтіреді. Да, ноги во сне дергаются, потом ноги болят, когда скрипят. Вот это у нас по два электрода одевается при этом исследовании. Бұдан бөлек, егер тыныс алу жолдарының ауруларын байқасақ, тиісті маманға әрі қарай қаралуға жібереміз. Егер жүрек ақауы анықталса, кардиологтың қабылдауына жазылады. Бірақ негізінен біз диетологтарға қаралуға кеңес береміз. Бұл семіздікке шалдыққан қатты қорылдайтын пациенттерге қатысты ем-дом түрі. Оларда бірінші кезекте тамақтану тәртібі өзгереді. Жалпы ұйқысыздықпен күресте түрлі тәсіл қолданылады. Соның бірі 15 минут ережесі. Осы уақыт ішінде ұйықтай алмасаңыз, төсектен тұрыңыз. Басқа бөлмеге барып, күшке қатты тимейтін іспен айналсыңыз. Ыдыс жуу, кітап оқу, музыка тыңдау және тағы басқа әрекеттерді орындауға болады. Ал шынымен қайтадан ұйқыңыз келсе, төсекке қайта оралыңыз. Бұл әдістің сізге тезірек ұйықтауға көмектесуі мүмкін. Этот аппарат мы все одеваем электроды. Подсоединяем, фиксируем, чтобы пациент не переживал. Диагностикада мына аппаратты қолданамыз. Электродтарды денеге жабыстырып, пациенттің қобалжымай тыныш жерде ұйықтауына жағдай жасаймыз. Ал құрылғы түні бойы жұмыс істеп тұрады. Қосалқы мониторлар да бар. Адам дұрыс тыныс алмай жатқанын байқасақ, CPAP терапияға қосылады. Күнделікті өмірдегі әдеттер сіздің қаншалықты жақсы демалатыныңызға тікелей әсер етеді. Үнемі ұйқының қанбауы, ауыспалы кестемен жұмыс істеу, күні бойы күйзелісте жүру, сағаттық белдеуді ауыстыруды атап өтуге болады. Мәселен, дәрігерлердің айтуынша, 5 сағаттық ұйқы ағзаға қажетті ең төменгі мөлшер болып саналады. Егер 3 күн қатарынан ұйқы осы мөлшерге жетпесе, адам бір түнгі ұйқысыздықтан кейін болатын ауыр зардапқа ұшырайды. Они у нас лежат отдельно. Без шума, чтобы шума не было, чтобы мы их не тревожили. Ұйқы зертханасына келген пациенттер тыныш бөлмеде бөлек жатады. Тіпті осындағы медициналық қызметкерлердің өзі онда кірмейді. Бұл ұйқы сапасын зерттеуге ешкім кедергі келтірмеу үшін жасалған. Полисомнографиядан өтіп жатқан адам тыныш ұйықтауы керек. Егер пациентке бір нәрсе қажет болса, ол арнайы батырманы басып бізді шақырады. Ең басты кеңес зерттеуге дейін шай, кофе ішпеу керек. Сонымен егер сіз ұйқысыздықтан қиналсаңыз, күнделікті әдеттерді қайта қарап шығуға кеңес беріледі. Жұмыс пен демалыс кестесін ретке келтіріп, ұйықтар алдында денеңізді босаңыстатын жылы суға түсуге болады. Егер ұйқысыздық қатты шаршағаннан, күйзелістің салдарынан болса, онда дәрігер ұйықтататын дәрі тағайындауы мүмкін. Алайда ең алдымен мұндай дәріні қабылдау ережесін қатаң сақтаған жөн. Вот на функциональной диагностике, когда мы на холтере видим большие паузы. Артық салмағы бар пациенттерді тексергенде, олардың тыныс алуында кідірістер бар екенін байқалады. Ұйықтап жатқанда тоқтап-тоқтап демалады. Бұл ұйқы апноясының белгісі. Арнайы аппараттың көмегімен біз тыныс алуды қалпына келтіреміз. Бірақ одан әрі диагностиканы жалғастыру керек болады. Жалпы түнде қатты қорылдау да ағза жұмысындағы ақауды білдіреді. Бірақ әдетте адамның өзі оны байқамайды. Тек жақындары мен жанындағылар аңғаруы мүмкін. Қан қысымының көтеріліп, оның дәріге бой бермей, жоғары деңгейде сақталуы да түнде тынығуға кедергі келтіреді. Тәуліктік мониторинг нәтижесі 85% жағдайда бұл науқастарда ұйқы апноясы барын анықтайды. Жалпы жақсы ұйықтау үшін ауасы кең, қараңғы бөлмеде жатқан пайдалы.
жүйелі түрде бір уақытта ұйықтауға және оянуға дағдылану да ұйқыңызға оң әсер етеді.